Қазақстан Республикасының президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметі өз жұмысын тікелей эфирде бастайды. Қайырлы күн. Бүгінгі баспасөз мәслихаттың тақырыбы су тасқыны кезеңіне дайындық туралы түсіндіру және ақпараттандыру деп аталады. Ал бұл туралы толық ақпаратпен Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері бөлісіп кететін болады. Өздерін сіздерге таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасының төтенше жағдай министрлігі төтенше жағдайларды алдын алу департаментінің бастығы Рустамбек Амрин және төтенше жағдайларды жою департаментінің бастығы Қахарман Оразалин. Құрметті қонақтар, алаңымызға қош келдіңіздер. Алғаш сөз кезегін Рустамбек Нұрланұлы өзіңізге ұсынамын. Құрметті брифингке қатысушылар, уважаемые участники брифинга, Министерством по чрезвычайным ситуациям совместно с центральными и местными исполнительными органами проводится комплекс мероприятий по снижению риска возникновения чрезвычайных ситуаций в период весеннего половодья. Наводнения, как и другие бедствия, проще и дешевле предупредить, чем ликвидировать их последствия. Это мировая практика и наша соответственная политика. По предварительным февральским прогнозным данным, представленным РГП «Казгидромет», в целом по стране объем влагозапасов выше среди многолетних значений в бассейне реки Селиты Акмолинской области, в бассейнах рек Тургай, Каратургай, Кустанайской области, в бассейнах рек Чижа-2 и Утва Западно-Казахстанской области, а также в бассейнах горных рек зоны Бухтарминского водохранилища и притока в Шульбинское водохранилище Восточно-Казахстанской области. На паводки, кроме снегозапасов, влияет и уровень осеннего увлажнения почвы. Показатели осеннего увлажнения почвы выше среди многолетних значений в бассейне реки Токрау Карагандинской области, в бассейне реки Уил Актюбинской области. Вместе с тем, глубина промерзания почв ниже прошлогодних показателей в среднем на 6-68 см в Западно-Казахстанской, Северо-Казахстанской, Карагандинской, Акмолинской, Кустанайской и Актюбинских областях. Это положительно может сказаться на прохождении паводкового периода при медленном таянии снега. В бассейнах рек Нура и Шрубай-Нура Карагандинской области, в бассейне реки Исиль Акмолинской области, в бассейне реки Тобол Кустанайской области под снегом на поверхности почвы наблюдается ледяная корка толщиной 1-5 см. В случае резкого повышения температурного фона и сильных дождей в феврале и марте месяцах могут привести к возникновению талодождевых паводков. Анализируя величину запасов воды в снеге, осеннего увлажнения почвы, глубину промерзания почвы, также учитывая наличие ледяной корки под снегом, определены паводкоопасные регионы. К регионам с высокими рисками относятся Северо-Казахстанская, Восточно-Казахстанская, Акмолинская, Карагандинская и Кустанайская области. К регионам со средними рисками это ЗКО, Актюбинская, Павлодарская, Алматинская, Жамбылская и Туркестанская области. В настоящее время процесс снегонакопления продолжается, и окончательный прогноз на паводок Казгидромет готовится по состоянию на 1 марта. За последние 5 лет от паводков пострадали 165 населенных пунктов в 10 регионах страны. В целях снижения негативного воздействия наводнений нами проведен анализ, и по результатам которого были определены наиболее подверженные угрозе подтопления во время весеннего половодья 1010 населенных пунктов, где проживает порядка 800 тысяч человек населения. Министерством по чрезвычайным ситуациям на республиканском уровне совместно с заинтересованными министерствами и акиматами разработана и контролируется реализация дорожной карты противопаводковых мероприятий на 2021-2023 года. Данная карта утверждена совместным приказом Министерства по чрезвычайным ситуациям, Министерства экологии и геологии природных ресурсов, а также Министерством индустрии и инфраструктурного развития. В прошлом году в рамках дорожной карты противопаводковых мероприятий завершена реализация 37 мероприятий. На их реализацию было затрачено более 2 миллиардов тенге. Кроме того, противопаводковые мероприятия у нас реализуются в рамках комплексных планов развития территорий и областных противопаводковых планов. В 2021 году в рамках программ развития территории было реализовано 8 мероприятий, а в рамках 14 областных планов работ по подготовке к паводковому периоду 2022 года было реализовано 140 мероприятий, предусматривающих противопаводковую защиту паводкоопасных населенных пунктов.
Всего в рамках реализации 3 программных документов за 2021 год проведено берегоукрепление 51 и очистка порядка 72 километров русел рек, строительство и текущий ремонт 78 километров защитных дамб, строительство 2 и ремонт 6 гидротехнических сооружений, строительство 21 и очистка 25 водоотводных каналов, установка 4 локальных систем оповещения населения. Положительно надо отметить работу акиматов Актюбинской, Атырауской, Западно-Казахстанской, Карагандинской, Туркестанской областей, в которых угроза подтопления снята с 60 населенных пунктов, а также Акмолинской, Алматинской, Восточно-Казахстанской, Западно-Казахстанской, Кустанайской, Кызылординской, Павлодарской, Северо-Казахстанской областей, в которых на 98 увеличилось число населенных пунктов, угроза подтопления где минимизирована. Хотел бы отметить, что за счет трансфертов через Министерство по чрезвычайным ситуациям в прошлом году была начата реализация 4 новых крупных проектов по дноуглублению и берегоукреплению. Это в Атырауской, Западно-Казахстанской областях, и 1 продолжается в Кызылординской. Также в Восточно-Казахстанской области в рамках программы «Дорожная карта» занятости завершаются берегоукрепительные работы в районе поселков Пристань, Мирный, Восточный и остров Бибишилик города Семей. Это позволит защитить данные поселки и минимизировать риски потопления водозабора, обеспечивающего водоснабжение города. Кроме того, в рамках реализации дорожной карты противопаводковых мероприятий продолжается работа по переселению жителей из паводкоопасных зон. Так, в городе Атбасар Акмолинской области снесены 455 аварийных жилых дома, расположенных в водоохранных зонах. За счет средств из резерва правительства продолжается строительство 2 многоквартирных домов для 200 семей. Остается переселить 300 семей. Для этого акиматом разработаны ПСД на строительство 3 100-квартирных домов. В настоящее время прорабатывается вопрос о выделении из резерва правительства финансовых средств на их строительство. Для мониторинга и прогнозирования паводков Министерством по чрезвычайным ситуациям используется и обновляется геопортал «Казахстан Гарыш Сапары», на котором размещаются актуальные космоснимки и данные о снежном покрове паводкоопасных населенных пунктов и гидротехнических сооружений, проходящих русловых процессов на 11 рек Казахстана. В целом, по стране в прошлом году реализация комплекса превентивных мероприятий позволила повысить уровень защищенности 158 населенных пунктов из 1010. При этом количество населенных пунктов, где угроза снята, достигло 340 и минимизировано до 385. Угроза подтопления на сегодняшний день сохраняется для 285 населенных пунктов. В настоящее время непосредственно перед паводком продолжается работа акиматов по вывозу снега из населенных пунктов, проведению очистки арыков и каналов автомобильных и железнодорожных водопропускных сооружений. Также производится очистка сооружений от льда, мусора, подготовка инертных запасов и материалов. На сегодняшний день из населенных пунктов вывезено более 5 миллионов кубических метров снега, очищено более 4000 каналов и около 5000 арыков, более 4000 автомобильных и 2000 железнодорожных водопропускных сооружений. Подготовлено более 200 тысяч тонн инертных материалов. Проведено около 8 тысяч сходов с населением, роздано более 40 тысяч рекомендациями с правилом поведения при наводнении. Организован обмен данными о паводковой ситуации на реках с приграничными подразделениями МЧС России, Узбекистана и Кыргызской республики. Буквально вчера на заседании Межведомственной комиссии по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций рассмотрен вопрос готовности центральных и местных исполнительных органов к паводкоопасному периоду 2022 года. Межведомственная комиссия рекомендовала Комитету по водным ресурсам Министерства экологии, геологии и природных ресурсов обеспечить наличие в водохранилищах достаточного объема для приема паводковых вод. Пользуясь случаем, хотел бы обратиться к гражданам страны с рекомендацией от МЧС о необходимости проводить своевременные работы по очистке от снега своих дворовых и придворовых территорий, не засорять также арыки и водопропускные трубы, расположенные вблизи домов, и своевременно прочищать их.
По возможности подготовить инертный материал и мешкотару для обваловки придворовой территории. Более детальная и подробная информация размещена на официальном сайте МЧС. Благодарю за внимание. Спасибо вам за информацию. Следующее слово мы передаем Кахарману Нуртасулу. Кахарман Нуртасулу, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Армысыздар, құрметті брифингқа қатысушылар. Қазіргі таңда күрделі және қауіптілігі жоғары авариялық құтқару жұмыстарын жүргізу үшін Төтенше жағдайлар министрлігінің авариялық құтқару жасақтары күнделікті әзірлікте тұр. Өткен жылы құтқару жасақтары 13 мыңнан астам көмекке шыққан. Оның 7 мыңнан астамы аса күрделі іздестіру құтқару жұмыстары. Оларға аса күрделі табиғи жағдайда, таулы аймақтарда, адамдар бара алмайтын жерлерде тікұшақ арқылы құтқару және су асты құтқару жұмыстары жатады. Осындай жерлерден 3820 адам құтқарылды және 1249 адам қауіпсіздік жерге көшірілді. 246 адамға алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Су тасқыны жағдайы күрделенсе, құтқару бөлімшелерінің негізгі күш құралдары ең бірінші кезекте адамдарды іздестіруге және құтқаруға, дәрігерлер келгенге дейінгі медициналық көмек көрсетуге, қауіпті жерлерден шығаруға бағытталады. Төтенше жағдайлардың ауқымына және басқа да факторларына байланысты материалдық құндылықтар мен ауыл шаруашылығы жануарлар құтқару төтенше жағдайлар аймақтарында халықтың тыныс тіршілігін қамтамасыз ету жөніндегі жұмыстар жүргізілетін болады. Алдағы көктемде су тасқыны жағдайы күрделенетін болса, орталық және жергілікті атқарушы органдар үшін халықты және аймақтарды тасқын судан құтқару жөніндегі ұйымдастырушылықтар мен және практикалық іс-шаралар кешені әзірленді. Құрамында жалпы саны 62 мыңнан астам адам және 14 мыңнан астам техника бар азаматтық қорғау мемлекеттік жүйесінің күштері мен құралдары топтары құрылды. Атап айтқанда ол топтарға төтенше жағдайлар министрлігі, ішкі істер министрлігі, жергілікті атқарушы органдар кіреді. Іздестіру құтқару операцияларын жүргізу және зардап шеккен халықты эвакуациялау үшін төтенше жағдайлар министрлігінің жеке құрамының 10 мыңнан астам адамы және шамамен 2 мың техникасы дайындыққа келтірілді. Оның ішінде су сорғыш станциялар, жүріп өту мүмкіндігі жоғары автокөліктер, жол талғамайтын көліктер, жылжымалы және тіркемелі мотопомпалар, сондай-ақ жүзу құралдары дайын. Су тасқыны күрделенген жағдайда төтенше жағдай министрлігінің қосымша құтқару күштері әзірленді. Су тасқыны қаупі аз аймақтарынан күштер мен құралдары қауіпті жерлерге жіберілетін болады. Оның ішінде Мәлік Габдуллин атындағы азаматтық қорғау академиясының жоғары курсанттары да бар. Азаматтық қорғаныс әскери бөлімдері, мамандандырылған және инженерлік техника жедел резервтің мүлкі де әзір. Қажет болған жағдайда шатырлы лагерлерді жеткізуге және құруға дайын. Күштерді тасымалдау және зардап шеккен халықты шұғыл эвакуациялау үшін Қазавиақұтқару акционерлік қоғамның әуе кемелері тұрақты дайындықта болады. Сонымен бірге әкімдіктермен бірлесіп санитарлық эпидемиологиялық нормаларды ескере отырып, зардап шеккен халықты уақытша орналастыру үшін 3 мыңнан астам пункт дайындалды. Эвакуациялау бағыттары жаңартылды, қажетті көлік саны белгіленді. Зардап шеккен халыққа қажетті бірінші кезекті іс-шараларды ұйымдастыру мәселелері пысықталды. Халыққа ескерту жұмыстарын жүргізуде 66 еріктілер ұйымымен бірге 1 мыңнан астам жеке еріктілерді көмегін зор екендігін айта кету керек. Көктемгі кезіндегі төтенше жағдайларға ден қою үшін мемлекеттік азаматтық қорғау жүйесінің су тасқынына қарсы штабтарының күштері мен құралдарының дайындығын тексеру 3-4 наурыз аралығында Орал қаласында басшылық штаб орналасқан көктем республикалық команда штабтық оқу-жаттығу кезінде жоспарланған. Бұдан басқа, алдағы оқу-жаттығулар шеңберінде барлық өңірлерде су тасқынына қарсы іс-шаралар айлығы өткізіледі. Сонымен қатар, өткен жылғы көктем су тасқынының талдауын және аумақтық құрылымдар мен халықты іс-қимыл әрекеттерін
жетілдіруді ескере отырып, арнайы тактикалық оқу жаттығулар өткізіледі. Оның барысында көктемгі кезіндегі төтенше жағдайларды алдын алуға, хабарлау және байланыс жүйелерінің дайындығына, барлық деңгейлерде жедел кезекшілікті ұйымдастыруға, болжау және диспетчерлік қызметтердің жұмысына мониторинг жүргізуге, материалдық техникалық, азық-түлік және медициналық резерв қорларын құруға бағытталған су тасқынына қарсы іс-шаралар кешені тексеріледі. Сонымен қатар төтенше жағдайлар кезіндегі қауіпсіздік шаралар туралы толық ақпарат министрлік ресми сайтында орналасқанын ескертеміз. Назарларыңызға рахмет. Көп рахмет. Біз сұрақ-жауап сессиясына көшеміз. Бірінші сұрақты мен өзім қойып кетсем. 2 года подряд происходило подтопление домов в селе Карамырза Костанайской области. Какие мероприятия проводятся по недопущению подтопления домов в этом году? Такой вопрос пришел к нам в редакцию от жителей данного села. Большое спасибо за вопрос. Да, действительно, в 2020-2021 году данный населенный пункт подвергся подтоплениям. Для устранения угрозы возникновения риска повторного на районном уровне была разработана противопаводковая дорожная карта по устранению данных угроз. В реализацию ее уже были выделены денежные средства из областного бюджета. Была проведена топографическая съемка, на основании которой было выработано проектным институтом гидротехническое решение. И в реализацию этого решения уже были проведены работы местными исполнительными органами. Была задействована техника, которая выделена была из Госмотрезерва МЧС. По результатам, получается, у нас было очищено русло реки Тунтюгур на участке 2,5 километра. Была демонтирована транспортная дорога земляная и также снесли одну перемычку. Я думаю, все вот эти работы, комплекс мер позволит обеспечить безопасность прохождения паводка в паводковый период 2022 года. Спасибо большое. И второй вопрос. Бывало, что из-за необоснованных аварийных сбросов воды из водохранилищ страдает население и организации. Скажите, какую ответственность несут собственники водохранилищ и вообще кто контролирует их деятельность? Спасибо за вопрос. Наверное, тоже я отвечу. В целом, ответственность за гидротехнические сооружения несет собственник данных водохозяйственных объектов. Режим работы эксплуатации данных гидротехнических сооружений возлагается по компетенции на бассейновые инспекции Комитета по водным ресурсам, Министерства экологии и геологии природных ресурсов. По ущербам могу привести даже пример. К примеру, в 2018 году в Восточно-Казахстанской области в результате повышенных сбросов с Шульбинского водохранилища в городе Семей были подтоплены жилые дома, были повреждены сооружения, береговые причалы пострадали, был нанесен материальный ущерб. И постановлением суда по гражданским делам Восточно-Казахстанской области был иск в отношении бассейновой Иртышской инспекции по восстановлению данного ущерба. Контролируют бассейновые инспекции. Спасибо большое за ответ. Первый вопрос от журналиста Биржан Валиев, Хабар 24. Биржан. Здравствуйте, меня слышно? Да, мы вас слышим. В докладе прозвучала цифра 285 населенных пунктов, которые сейчас находятся под угрозой подтопления. Можно ли узнать, какие районы и каких областей? И можно ли как-то еще больше минимизировать это количество? Спасибо. Да, как отвечу.
Действительно, да, в докладе моем прозвучала цифра 285, где угроза сохраняется, возникновение паводковых проявлений. Эта цифра полностью по всем областям. Я думаю, более детально по каждой области мы можем вам предоставить в письменном ответе, потому что это большой объем работы и мероприятий, которые предусмотрены нами в дорожной карте. И вопрос, К регионам, да, и добавлю, повторюсь еще раз, к регионам с высокими рисками у нас относятся на сегодняшний день Северо-Казахстанская, Акмолинская, Карагандинская, Костанайская область. Хорошо, большое спасибо. А вот минимизировать это количество еще можно, или это вот уже окончательная цифра? Нет, это... Спасибо. Это не окончательная цифра. Почему? Потому что как раз-таки нашими дорожными картами, областными планами, противопаводками предусмотрена реализация тех мероприятий, которые позволят, в свою очередь, минимизировать и снять в целом угрозу. Это работы, к примеру, приведу, берегоукрепление, руслоспрямление, очистка русел рек, строительство дамб, плотин, также их ремонт. Спасибо большое, Биржан, за ваш вопрос. Более подробный ответ мы постараемся дать вам письменно. Передадим ваш вопрос пресс-службе. Следующий вопрос. Гульзия Нақыпқызы, Хабар 24. Қайырлы күн. Қайырлы күн, Гульзия. Менде бір сұрақ бар. Жалпы жауыр болған тақырып секілді уже осы Ақмола облысына қатысты. Ақмола облысында осы жаңағы елорданың іргесінде тұрған Атбасар, біз білетін жылда су алатын, Қоянды деген ауылдарда жылда су алады, жылда 5-6 үй суға кетеді, оларды уақытша көшіресіздер. Жалпы жыл сайын осы нәрсеге қайтып келмес үшін бір жаңа бір нәрсе жасауға болады ма? Қанша дегенмен Астананың дәл іргесінде тұрған ауылдар жыл сайын су неге ала береді ол жақтарды? Более подробную информацию, наверное, предоставит наш представитель МЧС. Рұқсат болса мен жауап берейін. Сауалыңызға рахмет. Құрметті әріптестер, бұл жалпы ауылдарды су басады деген кезде бір нәрсені ескеру керек. Төтенше жағдайлар министрлігі төтенше жағдайлар туындамау үшін алдын ала іс-шаралар жүргізеді жергілікті әкімшіліктермен бірге. Сондай-ақ төтенше жағдай орын алған жағдайда оның салдары бойынша жұмыс жүргізеді. Бірақ кез келген, сіз айтып отырған жаңа Қоянды ауылы болсын, Атбасар ауылы болсын, олар жердегі негізгі мәселе ол қардың уақытылы шығарылмау себебінен орын алады. Өйткені өздеріңіз білесіздер, мысалы өткен жылда Қоянды ауылында 5-6 үйді су басты. Негізгі себеп жергілікті әкімшіліктер мен коммуналдық қызметтер осы қарды уақытында шығармайды. Бұл жөнінде төтенше жағдайлар министрлігі жаңағы мемлекетаралық мекемелердің комиссиясының отырысында әкімшіліктерге арнайы ұсынымдар жібердік. Тек қана Қоянды жаңағы ауыл емес, өзге де өңірлерге байланысты. Егер де әкімшіліктер өз қызметтерін уақытылы орындап, қарды уақытында шығарып отыратын болса, бұндай мәселелер туындамайды. Сондықтан жауапкершілік тек қана төтенше жағдайлар министрлігіне жүктелмейді, жергілікті атқарушы органдардың да жауапкершілігі бар екенін естен шығармау керек. Рахмет. Рахмет, яғни әкімдіктер әлсіздік танытып отыр дейсіз ғой, Барлық әкімдіктер өзіне жүктелген міндетті атқармай отыр деп айтпаймыз, бірақ сіз келтіріп отырған мысалда Қоянды ауылын алатын болсақ, өткен жылы қардың уақытылы шығармау себебінен сол ауылда 4-5 үйді су басқан болатын. Оның салдарын жою үшін төтенше жағдайлар министрлігінің күштері мен құралдары сораға келіп, тәулік бойы тоқтамай үйлердің ауласына кірген және үйдің ішіне кірген суды сорып, сол жерде құрғатқан. Рахмет. Көп рахмет. Следующий вопрос направил нашу редакцию журналист Баубек Каныров, Закон КИЗ. Первый вопрос. Что предпринято для сокращения ущерба от весеннего половодья? Спасибо за вопрос. Хабат, как я отразил в своем докладе, в целях сокращения рисков возникновения чрезвычайной ситуации в период половодья нами реализуется 3 программных документа. Это дорожная карта по противопаводкам, мероприятиям,
областные планы противопаводковых мероприятий. Также эти мероприятия предусмотрены в планах развития территории. В принципе, во всех этих программных документах эти все мероприятия предусмотрены, что и должно послужить по снижению риска. И второй вопрос. Как подготовиться и что делать людям, попавшим в зону подтопления? Ну и встречный вопрос. Что делать населению, если внезапно настигло наводнение? Да, давайте я отвечу на этот вопрос. Как показывает практика, если вы проживаете в паводкоопасной зоне, необходимо заблаговременно подготовить так называемую тревожную сумку, да, с необходимыми документами, лекарственными средствами, то, что понадобится в первые дни. Но при наличии времени всегда будет подан сигнал «Внимание всем», единый сигнал оповещения, при котором население должно включить телевизоры, радиоприемники, по которому оперативный дежурный доведет всю необходимую информацию, откуда вода идет, куда идет и в каком направлении укрываться. Но если резко настигла эта вода, прежде всего необходимо будет подниматься на верхние участки, там, чердаки, крыши, как где позволяет верхние этажи здания и возвышенности. До прибытия спасателей в этом случае необходимо будет подавать сигнал бедствия подручными материалами, а в ночное время можно будет использовать там сотовые телефоны, фонарики и так далее, или голосом, когда идут поисково-спасательные работы, чтобы можно было быстрее их обнаружить и оказать им соответствующую помощь. Спасибо большое, это был очень полезный ответ. Следующий вопрос направил журналист Татьяна Токарь, Актобе Таймс. Что принимается для того, чтобы сохранить воду в водохранилищах Актюбинской области, которые стоят полупустые, и какие прогнозы наполнения водохранилищ на этот год? На этот вопрос я, наверное, отвечу. По Актюбинской области, как я озвучил, у нас среднегодовые нормы поступления согласно влагозапасов воды. Получается, все водохранилища в Актюбинской области в целом накопляют воду от талых и дождевых вод. На сегодняшний день в Актюбинской области процент содержания воды где-то от 30 до 40%. Ну, по прогнозу Казгидромета можно сказать, что в этом году также прогноз, наверное, будет аналогичный прошлого года. В прошлом году в процентном выражении водохранилища наполнились примерно где-то на 60-70%.